Ақтөбеде тәулік бойы кезекшілікте болып, жедел жәрдем қызметінде еңбек ететін дәрігерлер де Наурыз мерекесін атап өтуде. Жедел жәрдем бекетінде киіз үй тігіліп, концерттік бағдарлама мен спорттық жарыстар ұйымдастырылды. Дәрігерлер бүгін ақ халаттарын ұлттық киімге ауыстырып, өздерін өзге қырынан көрсете білді. Ән айтып, домбыра шертіп, ұлттық би билеп, салт-дәстүрді сахналап, театрландырылған қойылым қойды. Арқан тартыс, гір көтеру бойынша бақ сынап, шаш өруден, кесте тігуден сайысты. Мерекеге аудандардан да дәрігерлер арнайы келген. Дәрігер, педиатр болып жасайым, 40 жыл скорый помощта. Сонда да біздер мына жылма-жыл осы мерамды қарсы аламыз. Аманшылық болсын, аспанымыз ашық, жұртымыз тыныш, отбасына тек аманшылық, құт береке берсін. Тілегіміз бір, мына біріншіден еліміз аман болсын. Әр отбасыларыңызға ырыс, ынтымақ тілейміз, құт береке, зор денсаулық, аспанымыз ашық болсын, біздің Қазақстанымыз гүлдене берсін дейміз.